Сәл ертерек қарағанда бала маманғалар әді. Бұл ай күні жетіп, шақалағымның шекесінен сүйімін деген 25 жастағы Таңшолпанның тілегі болатын. Бірақ бұл бақыт бұйырмады. Өйткені 36 апталық сәбиін құрсағында көтеріп, қаннен қапырсыз жүргенде бала іште қайтыс болды. Сәбидің жарық дүние көрмеге түуіне не себеп? Ақ халаттылар не дейді? Сюжет сөйлесін. Данашыны баланы қолыма алып кетем деп ойлаған мен бияқты. Қайғыдан қан жұтқан Таңшолпан Қалыпова наурыздың 11-де Меркіден облыстық перинаталдық ауруханаға түседі. Мына 324-ші палатада 8 күн бойы жатады. Толғақ күнде келіп, күнде қысыз дейді. Бірақ дәл 8-ші күні қатты толғақ болған екен. Шырпыр күйге түсіп, кезекші медбикені шақырып, түнгі 3:30-да тексерілгенде сәби жүрегі соғып тұрады. Алайда сағат 6-ға таман неғылған кезде баланың жүрек соғысын тапқан жоқ. Содан бірден операция қалды. Сол кезде мүмкін ертерек сәл қарағанда тірі қалатын бетте ойлаймын. Қазасы қабырғасын қайыстырған ананың туыстары ақылаттыларға кесір тілеген ерте жасауға болмас бет деп налып отыр. Шыңғырды ғой сол байқы, сол кезде неге момент алмайды кесірі бала? Ал ақ халаттылар қайғылы оқиғаға өз айтарларымыз бар деп отыр. Бұл бізге байланысты емес дейді. Таңшолпанның халі үнемі тексеріліп, жүрек қағысы мен қысымы қадағаланып тұрған екен. Ал кесір тілеген тек қауырт жағдайда ғана жасаймыз деп ақталуда. Талап пен ережеге сәйкес операцияға еш негіз болмаған соң күтіп бақтық дейді. Пока наблюдениеде жатқан. Да, аяқ қолдары ісіп тұрды. И өзінің жаңағы анализдары бойынша, сосын жаңағы давлениесін өлшеп қарап отырған параметрлар бойынша, ол давлениені біз дәрімен ұстап отырдық қой, жаңа дапигитті уақытылымен ішіп отырды. Ол показательдер бойынша давлениесі қатты көтеріліп, міні бұл әйелді туғыздыру керек деген жағдай сол кезде болған жоқ. Жан тәсілім еткен бала өлімінің нақты қалай болғаны енді экспертизаның еншісінде. Әйтпесе бақилық болған баланың жағдайын бума-бума көрсеткішпен көрсету кім айыпты, кім жазықтыны жазалауға дерексіз. Нұрлан Асқар, Нұрадин Рақай, Ғайнайдар Қолов, 77 News.